тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Азамат қазір көбіміз таңғы ас ішпейміз. Оның орнына таңертең біз қолына кофе ұстаған жандарда көріп. Енді бірі кофені шынымен ұйқысына ашу үшін, шамалы сергек жүру үшін ішсе, екінші бірі тіптен әдетке айналдырып алған. Күніне 2-3 құты кофеден ішіп жүреді. Ярайлым, қазір өзің байқасаң, басқа қалар деп қой, біздің Қызылорданың өзінде бір үрдіс қалыптасқан сияқты. Сол кофені ішеді. Әсіресе кофеханалар өте көп. Иә, саны да көбейіп келе жатыр. Менде кофені жиі ішемін, бірақ жуырда гипертониктер және өттас ауруларына шалдыққан жандар кофені шамадан тыс қолдануға болмайды, тіпті бас тарту керек деген ақпарат оқып қалдым. Иә, кофені жиі тұтынған жанның ағзасында арнайы баланс бұзылады екен. Жалпы ағзадағы глюкозаның мөлшерін бір қалыпты ұстау және түрлі аурулардың алдын алу үшін таңғы уақытта тамақтанған жөн дейді мамандар. Маманның айтуынша, таңертең ағза қажет энергияны алмағандықтан күні бойы барлық минералдар мен дәрумендерді жеп қояды да әлсіздік пайда болады. Ал таңғы ас ішкісі келмей, тәбеті болмайтындарға дәрігерге көрінуге кеңес береді. Себебі бұл гастриттің алғашқы белгілерінің бірі. Таңертең тамақтанбай бірнеше сағат аш жүретіндерде іш қабығында тұз қышқылына толып, іші қатып қалады. Нәтижесінде асқазанға өзін-өзі қорытуға тура келеді де асқазан қыжылдай бастайды. Таңғы асты ішпеген жағдайда организм. Кейбір адамдар айтады, таңғы аста біз тәбетіміз болмайды дейді. Кейбір адамдар азанға асты ішпесем арықтаймын деп ойлайды. Сонымен таңғы ас көп адамдарда ішілмей қалады. Сөйтіп келе олар әбетке асқа келгенде 2 есе тамақты жейді. Сол уже организмдегі зат алмасудың бұзылысын алып келеді. Себебі таңғы аста организм оянумен қатар организмге көптеген дәрумендер алып келеді. Неше түрлі жаңағы злактарға бай, бидайдан, арпалардан, фруктылар, жеміс жидектен қосылған дәрілер берсе, ол организмге күнзақа организм оянуына да алып келеді, әрі қарай сынуына да алып келеді. Бұдан бөлек таңғасты уақытылы ішпеген кезде ішек қызметі бұзылады. Ішек қызметі дұрыс жүруі үшін таңертең міндетті түрде тамақтану керек. Әйтпесе дисбактериоз, іш қатуы, іш кебуі секілді проблемалар болуы мүмкін. Көп адамдар таңғы аста тоя тамақтанып алу керек деп санайды. Бұл қате пікір, себебі инсулин ағзада өте аз болады. Сондықтан адамның 3-4 сағатта қарны ашып қалады. Әр адамның физиологиясы әртүрлі болғанымен тоя тамақтану организмге кері әсерін тегізеді. Кейбір адамдар енді өзін тойған сезбей қалады. Ол кезде асқазанның өте керіліп кетуіне алып келеді. Тоже өттің дұрыс бөлінбей қалуына алып келеді. Іштің кебуіне алып келеді. Тоже тойып тамақтану қажет жоқ. Завтрак ішетін адамдар өздері біледі. Мысалға, бір жарты кесе көже, бір кесе сүт, немесе бірге 2 түйір жұмыртқа деген сияқты. Одан көп уже организмге сыя бермейді. Егер науқаста қант диабеті аурулары жоқ болатын болса, көжелердің, арпа, бидай көжелердің барлық түрін ұсына беруіне болады. Таңғы асқа сүт өнімдерін көбірек пайдаланған жөн. Сондай ақ кептірілген жемістерді жеуге болады. Таңертеңнен бастап алдыңғы күні жұмсаған энергияны толтыру және ағзаны күні бойы жұмысқа қуаттау қажет. Кешегі күні және түнгі уақытта клеткалардың қайта жаңаруы және қайта қалпына келу процесінде ағза жұмсаған қоректік элементтер жинағын толтыру керек. Түні бойы ағза тыныс алу, тері бөлу және таңертең дәретханаға шығу арқылы көп су жоғалтады. Сондықтан ағзадағы су қорын қалпына келтіру маңызды. Дәстүрлі шай немесе кофе, оның құрамында кофеиннің болу салдарынан диуреттік әсерге ие және шай судың баламасы деп есептеуге болмайды. Азамат, сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Тарихта қалған ең ұзақ шахмат партиясы қанша уақытқа созылды деп ойлайсыз? Білмеймін, шахматта арнайы уақыт белгіленбейтін бе? Иә, 1984 жылы Гарри Каспаров пен Анатолий Карпов қатарынан 22 партия бір-бірін жеңе алмай жаңа әлемдік рекорд орнатқан. Шахматтың түріне қарай уақыт айырмашылықта әртүрлі болып келеді. Бұне қызық, расында шахмат ол күрес қой. Жалпы осы күресте қалай жеңіп шығуға болады ережесімен біз білмейтін қызығы қандай? Келесі бейнеақпараттан бірге көрейік, кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Шахмат логикалық ой өрісті дамытатын спорт түрі. Бұл ойынды біздің заманымызға дейін үндістандық математик ойлап тапқан. Бүгінде ғалымдар дәл осы ойынның адамның ой өрісінің қалыпты жұмыс жасауына көп пайдасы бар екенін дәлелдеп отыр.
Негізі шахмат осы бұл интеллектуалды ойын болғандықтан балаға пайдасы өте көп. Ол логиканы дамытады, баланың есте сақтау қабілетін жақсартады, тежаттап алу қабілетін жақсартады. Және де көбісі балдарын әдейі шахматқа береді, себебі математикадан есептерді жақсы шығарады деп айтады. Одан бөлек шахмат деген бізде баланың мысалға мінез құлқысын шыдамдылық қасиеттерін дамытады, себебі бір ойынның өзі 5-6 сағатқа созылғандықтан өте шахматта сабырлылық, шыдамдылық қасиеттерін жақсы дамытады. Шахматқа негізі балдарды әрқайсы әртүрлі береді. Енді негізі қазіргі таңда көбісі 4-5 жастан бастап береді. Кейбіреулері тіпті 3 жастан бастап береді. Енді ол баланың өзінің алып кетуіне байланысты, бірақ та негізгі нормасы қазіргі кезде 4-5 жас болып саналады. Шахматшылар ойында белгілі бір уақытта ойнайды. Зеректікпен, жылдамдықты қажет ететін бұл ойында дәл осы сағатпен қалай жұмыс істеу керек екенін білесіз бе? Мына жақта егер де мысалға мен бастым, мысалға қазір 2 минут 28 секунд болып тұр ма, сол уақыт осылай қалады. Сіздің уақытыңыз жүріп жатыр, сіздің өткені сіздің жүретін жүрісіңіз. Сіз мысалға бір ходты жасадыңыз, ход жасағаннан кейін, сағатты басқаннан кейін сізге мысалға мына жақта 2 секунд қосылып тұрды, өткені бұл блиц ойыны. Сіздің уақытыңыз осы жақта тоқтап қалады, енді менің уақытым кетіп бара жатыр. Мен жүргеннен кейін маған да 2 секунд қосылып, және осы уақыт бітеді. Егер де сіз осы 2 минуттың ішінде жүріс жасамай, осы 2 минутыңыз бітсе, онда сіздің уақытыңыз бітіп қалды деген сөз, қосылды деген сөз. Классикада 1 сағат 30 минут, және де әр жасаған жүріске 30 секундтан қосылады. Өйткені бұл классика ұзақ ойнайтын ойын түрі. Рапид деген ол жаңа 15 минут және 10 секунд, ол әр жүріске 10 секундтан қосылып тұрады. Ал блицте осы 3 минут плюс 2 секунд, әр жүрісімізге 2 секундтан қосылып тұрады. Негізі ойында неше түрлі жоспарлары бар, көптеген приемдары бар, әдістері бар. Король біздегі шахматтағы ең басты, ең маңызды фигура. Корольсіз ойын болмайды. Ақтарда бір король, қараларда да бір король. Король тек өзінің жанындағы тұрған шаршыларға ғана бір-бір жүрістен былай-былай жүре алады. Корольді жеп қоюға болмайды. Корольге тек шах қойылады, және корольге тек мат қойылады. Бұл бізде ферзь. Ферзь шахматтағы ең мықты фигуралардың бірі болып саналады. Ферзь бір жүргенде осылай вертикаль бойынша ұзыннан жүре алады, горизонталь бойынша солға және оңға, және қиғашының диагональ бойынша жүре алады. Және бізде екі ладьядан болады. Тура жүреді. Ферзьге жүрісі ұқсайды. Тура осылай, және артқа, және оңға, және солға. Бірақ қиғашынан жүре алмайды. Және бізде ақтарда екі слон болады. Біреуі белопольный слон дейміз. Өткені бұл ақ шаршылармен жүреді. Мынау чернопольный слон. Бұл қара шаршылармен жүреді. Және де конь. Ақтардың коньы ортада тұрған кезде бірден 8 нүктені ұстай алады. Конь Г сияқты жүреді, Г әрпі секілді. Мысалға мына жақта мен пешкілермен белгілеп қойдым. Осының барлығы коньның жүретін жүрістері. Конь алдыға Г сияқты былай жүре алады. 1-2, үшіншісінде бұрыламыз. Және де шахматтағы ең әлсіз фигура ол бізде пешка болып саналады. Пешка бізде 8 болады. Ақтарда 8, қараларда 8. Үйінде тұрған кезде 2 қадам немесе 1 қадам алға жүре алады. Бірақ та үйінен шыққаннан кейін тек 1-1 қадамнан жүреді. Және пешка жеген кезде қиғашынан жеді осылайына. Алдында тұрған пешканың үстінен аттап өте алмайды, және оны былайынан жей алмайды. Шахматты шебер меңгерген бала жан-жақты ойлануға қалыптасады. Әлемге әртүрлі бұрыштан қарай білу қабілеті баланың басқа адамдармен жылдам тіл табысуына, және оларды жақсы түсінуіне көмектеседі. Шахматта қарсыласын аса құрметтеу, өз эмоцияларын ұстай алу және абыроймен жеңілу маңызды. Бұл қасиеттер тек ойында емес, жалпы өмірде жоғары бағаланады. Сондай-ақ шахматшылар қадамдары мен комбинацияларын жақсы жоспарлап қана қоймай, кенеттен өз жоспарын да өзгерте алады. Ал бұл оның креативті ойлауын көрсетеді. Шахмат ойнау баланың нақты проблеманы шешуге ғана емес, жалпы өзін және қоршаған ортаны жақсырақ түсінуіне көмектеседі. Шахматпен 8 жастан бастап айналысып келемін. Ең алғашқы қызығушылығымды көкем ашқан болатын. Шахмат бұл интеллектуалды ойын, және адамның ойлау қабілетін арттырады. Сол үшін менің қызығушылығымды ашты. Және де шахматтың өмірде көптеген пайдасы тиеді, және оған сендім. Мысалы, жылдам шешім қабылдау, сондай-ақ тактика, стратегия ойлау жағынан көмектеседі. Жалпы соңғы кездегі жетістіктерім бұл Павлодар қаласында өткен Павлодар Open турнирінде 2-ші орын алдым, және осы Қызылорда қаласында өткен Мастерс турнирінде 3-ші орын алдым.
сабырлы болудың сан сырын іздесеңіз, дәл осы ойын түріне көңіл бөлгеніңіз жөн. Қадырменді көрермен, бүгін қалқаралық кәсіпкер әйелдер күні елімізде өз кәсібін ашуға бел буған нәзік жандарға көптеген қолдаулар көрсетіліп келеді. Айша бейбі айғанымдардың бүгінгі ұрпақтары жара бақтыр. Ер азаматтармен иық тіресе қоғам өміріне белсенді араласуда. Мәселен, аймағымыздағы шағын және орта кәсіптің жартысына жуығы нәзік жандарға тиесілі. Қадірлі көрермен, бүгін бізде кәсібі нәсібіне айналдырған Ұлбосын Бәкірова қонақта. Мейманымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны біздің экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Студиямызға қош келдіңіз, Ұлбосын ханым. Жалпы енді әлгінде ғана айтып өткеніміздей, бүгін әлем елдері іскер әйелдер күнін атап өтіп жатыр. Енді әйел қырық шырақты дейміз ғой. Отбасының берекесін ұйытып, бала өсіріп, жар күтімін әйелдер қауымы ел экономикасына қосу бағытында да жұмыстарды бірге қатар алып жүр. Жалпы енді осы ретте біздің аймағымыздағы кәсіпкер әйелдер қандай қолдауларға ие болып жатыр? Сұрағыңыз өте орынды. Расымен де қазір қолынан өнер келетін әйелдерге көп жақсы қолдаулар көрсетіліп жатыр. Мынау орталықтан ашылған анаға тағзым орталығында біздерге тегін орындар беріп жатыр. Өзіміздің өнімімізді апарып сұяққа қойып, халыққа қазақтың қандай бұйымдарын көрсетуге бізге үлкен үлестерін қосылып жатыр. Және де жаңағы қайтарымсыз гранттар сіздерге бізде көп мүмкіндік қой қолдап, өзіңіздің керекті дүниелеріңізді алып, содан әрмен қарай дамытып жатырмыз. Енді бұл қазақтың несі, жаңа ойы өрнектерінен біз осы құрап отырып, біз бұл әлеммен сөйлесіп отырамыз ғой. Ақындар тауға, тасқа барып әңгімелесеміз десе, біз осы құрақтардан әңгімемізді әрмен қарай өрбітіп отырамыз. Жастарға, қыздарға, қыз жасаумен айналсам мен өзім тігінменен, өте керемет жастарының біздерге деген нелері сұраныстар өте көп, жақсы келе жатыр. Ұлбосын ханым, бұл кәсіп түріне қалай келдің? Жалпы дәл осы қолөнершілікпен айналысу, тігіншілікпен айналысу, енді бұл екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние. Сіз қанша уақыттан бері айналысып жатырсыз? Мен өзім көп балалы анамын, үлкенім қыз бала. Менің бұл кәсіпке келген себебім сол қыз балаға деген ананың қызға деген махаббаты, мынау құрақпенен анасы қызға құрақ құрап ұзатылса, қыздың барған жеріндегі қыздың жаңағы бар болсын, болашағы осы құрақпенен құралсын деген мақсатпенен ана өзінің қызына деген қыз жасауын сөйтіп апарады. Мен сол қызымның несіменен қыз жасауын содан басталып кет, қазір 7-8 жыл болды. Немерем бар, Аллаға шүкір. Қазір көптеген қыздардың дүниесін тігіп, қыздарға былай ата-анасына былай апарып өткізген кезде айтам ғой, Алла қаласа келер жылы сіздің үйде бесік тойда, мен сол бесік тойдың бесігін, сол тарататын жаңағы бұйымдарын тігуді маған Алла тағала нәсіп етсін деймін. Сонда ана кісінің қуанғаны маған сондай нәресте дүниеге келсін деген өзі оларға күшті бір қуат, не күш беріп қалады ғой. Сонда бір жыл өткенін білмей қаламыз арасында. Сонда звондап жатады, дүниеге бала келді, бесік жасауын тігесіз бе деген сияқты. Менің осы кезде тігіншілік өнеріме сондай бір шабыт келгені сол жұртқа берген өткізген дүниемнің маған берген батасы деп білемін. Қазір мына жақта Ақтөбе, Алматы, Астана бұйымдарым тіккен жаттарым кетіп жатыр. Менің нағашы әжемнен келеді бұл өнер. Мен өзімнің отбасымда 9 қыз, 1 ұлмыз. Соның 9 қыздың 9-ы да тігінші десем артық емес. Бәрі ауылдарда, мектепте еңбек пәнінен береді, үйінде отырып жаңағы тапсырыс қабылдап осындай. Соның ішінде мен ғана цех ашып үлкен өндірісті бастап атқан мен ғана, қалғандар сол майда шүйде жаңағы үкіметтен беріліп жатқан маған бір үлкен көмекті айтып өтейін. Күміс жаспенен 2 жұмысшы алдым, қоғамдықпен 2 жұмысшы алдым, 4 жұмысшым бар. Жұмыспен қамтып отырсыз? Жұмыспен қамтып отырмын.
Енді қазір жалпы қалай пайда бар ма? Жалпы қандай өнімдерге? Мысалы, жаңа айтып өттіңіз, қыз жасауы деп. Жалпы көбіне қандай өнімдерге сұраныс жоғары болады? Енді қазір той-томалақ көп қой. Тойға, мысалы, шашу ретінде той-табақты баяғы Қытайдың заттарын қоятын еді, ол қазір бізде өзіміздің өнімізден. Қазір мына сөмкелердің өзі үлкен сұранысқа ие. Қолдан тігілген. Иә, қолдан тігілген, өзім тігілген, мына ушивальный машинкамен. Осыны қазір құда-құдағайға сый ретінде беріп жатыр. Бұрын жағалы пальтолар, білезіктер, сақина беретін болса, қазір осыны береді. Қуана-қуана алады, тойға ұстаймыз деп. Сол секілді сосын жаңағы жас балдардың бесік салар тойларына жұмсақ доптар тігеміз. Балдаға ешқанда зиянсыз, таза өнім. Содан жаңағы сүлгілерге жазамыз, 60 жас, 70 жас деген секілді. Қыз жасауына осы міне... Бұл сырға салуға... Сырға салуға арналған қобдиша. Осын ішіне сырға салып, келінді алатын, қызды алатын кезде, мынау көрпешесі құрақпенен, мынау салынған оюлардың өздері, мысалы жаңа айтып отырмын ғой, біз оюлармен сөйлесеміз деп, оюлардың өзі бейберекет салына бермейді, төрт қобыласы түгел болсын деп, жаңағы ою салынады, одан мынау шаңырақ, бұрынғы киіз үйдің шаңырағы биік болсын, керегесі кең болсын деген секілді, жылқыны саламыз, төрт түлігі тең болсын. Аманда суғырақ болады, құшақта суғырақ. Құрақтың түр-түрін аттары көп. Шиғырақ. Шиғырақ деген ол бітпейтін құрақ қой. Оны таусып мүмкін емес. Оның бәрін шыдамдылық керек. Депрессия, жас болсаң ғана елде депрессия болады деп жатады. Мен соған түсінбейді екен. Депрессия дегенге. Құрақ құраңшы депрессия, ана, арттағы семейіне. Оның бәрі кетіп қалады ше, мен ұмытып кетемін даже. Ешқандай. Арт-терапияның бір түрі. Иә, бұл да иә. Мысалға, кейбіреулер артық салмақтан арыламай айтады ғой, маған келсінші, құдай-ау, ешқандай дәрісіз, жаңағы бес тамақты қысусыз-ақ мен оған артуды үйретейін. Мынаған мақта салшы, 10 күнде 5 килограмм әзетін тастайсыз. Сіздер ойлайсыз, жаңа көрісіздер ма, шебер ханымдардың семізін көрдіңіздер ма? Бізде ондай не жоқ. Тамақты уақытылы ішеміз, жейміз, бізде тойға барамыз, торт жейміз мысалы. Біз неге семізін өйткені бізде осыған жеске жаңағы неміз кетеді ғой, қимылымыз кетеді ғой. Мақта саламыз, қадымға шыбықпен ұрамыз, мақтаны көтер, оның бәрі бізге спорт қой. Бізде жүруге уақытымыз жоқ, шын айтқанда. Құрметті көрермендер, құрметті қызметшілер, сіздерге құлақ қағыз, құлақтан алтын сырға. Енді облысыңғанын, мысалы, көріп отырмыз, біз... Мынаның өзі өнер. Иә, мынаның өзі өнер. Қазір көбіне көп жерде... Бұрын қағазға салып қағазға салатын ек, ол қай жерде қалғанын кейін ешкім білмейді. Мына жерде қарап отырсаңыз, осы жаңағы кәдесі, жаңағы қалың малдың ақшасын барлығын осы жерде салуға болады, иә? Одан кейін естелік ретінде де қалады. Бұл өте керемет. Қыз жаққа да тойдан бір кішкене ғана детальный естеліктер деп айтуға болады, өте әдемі. Және қателеспесе мұның барлығы бірге комплекс түрде жүреді. Бәрі бірге жүреді қызға барарда. Мынау мысалға қыздың сөмкесі, мен өзім шығарған туындым ана сөмкесі. Ертең мысалға қыз аласыз, келін астына төсейді де анау қалмайды. Ертең босанғанда баланың жаялық байлығын салып қойса, қандай бір жерде жиналып тұрады ғой. Сол соған салып ырымдап, мысалы роддомға да сатып алып атады ғой, пәленбай сомға роддомның сумкасы. Анаған салып алып бала бара беріңіз. Мысалға келгеннен кейін онда пайдалана бересіз. Мыналарды мысалға баласы үйленбей жүргендер тойға барғаннан кейін мынаны ырымдап алып атады. Маған берші, менің балам үйленіп, мен де ана сүтін апарайыншы деген секілді. Соған арнайы әдейілеп өстіп шығарып, бұйымдарды қосып береміз. Сауда нарығында енді бұл заттардың барлығына сұраныс бар? Бар. Енді жұмыссыз отырған қыз келіншектерге жалпы қандай ақыл кеңес бересіз? Жалпы осында егер қол өнермен айналысатын болса, неден бастау керек? Енді неден бастау керек? Мен жаңа айтып отырмын, кішкентай мен баста, кішкентай 20 мыңның машинкасын алып бастадым. Мен оны даже педалында басамайтын тұғым. Содан бір күні айтам бұл жаңа тігінші апаға, мен педалын бассам, қорқып отырым деймін жаңағы. Содан жәймен қойды, жәй бас дейді, жәй бас, мен байқамай қатты бас берсем, мата манайға ұшып кетті, біз бұрында қол ментігіп үйренгенбіз ғой енді. Кішкентайын затпенен бастау керек, оған көп ақшаның да керек жоқ, біз 20-30 мыңменен бастап көріңіз,
Әрмен қарай өзіңіз үшін талпынып, на кіттей заттың өзін сатып, оны ақшасына келесі. Мен мысалға бірінші алған кезде бәрін сатқан жоқпын, бірінші подаркеге бере бастадым. Бір, мысал, бір үйге барғанда, туған күне бір көрпеші апарам, ол екінші көрпешін абзатына алады қой, біреу мен қалмайды ол, екінші күні звандайды, екіншісін парып тіп беріңізші дейді. Болды ажағындағысын ана біріншіге апарғанның ақшасын екіншіден шығарып алып едім мен. Сол секілді. Бір жағынан маркетинг. Иә, сол жағынан бастап өзім жеймін-жеймін сөйтіп көтеріліп кеттім. Аллаға шүкір қазір. Қыздар, қыз-келіншектер сізден үйренсек, осыны білсек дейтін жандар көп пе жалпы? Қаншалықты сіз шәкірт тәрбиелеуге? Көп, көп жетеді. Иә, бар, келіп жатыр қыздар, үйретіп жатырмын. Әлі де ана сумканы үйретуші деп атқандар бар. Мен қазір қолым тимейатыр, қыз жасауын март айына дейін алып қойғанмын. Әр алдын ала тапсырыс берем. Алдын ала, әр айда 2-3-ін жіберіп отырамыз. Жақсы қимылдасақ, енді арасында шаршап та қаламыз ғой, бірақ енді той-томалақ көп қазір жан жаққа. Арасындай кіріспелер көбейіп кетеді. Қыз жасаумен бірыңғай отырсақ үлгереміз. Арасында жан той табаққа тігетін доптар, солар кірісіп кетеді. Мына балабақшаның қазір футболкілеріне ат жазып отырамыз. Кішкентай балдарын ауысып кетпесін деген секілді. Сондайлар кірісіп кетпесе, бұл үлгереміз ғой. Март айына дейін алып тастағанмын мен. Жаңағы бізде сол себепті оқыту жағы, үйрету жағы кешеу деп. Иә, шамалы түнге қалып қойып жатады, кешке кештеу келіңізші деген сияқты. Келет қыздар, ол түн күндемейді, үйренем дегендер келеді. Талпынысы болса болады. Талпынысы болады. Жаңағы тігіншілердің бір несі бар, мақалы бар ғой. Сөгу білген адам тігуді де біледі деп. Бірінші біз сөгуді білдіртіп көрсетеміз оларға. Бір нәрсені білдіріп алама, мынаны сөк деп береміз. Кейбіреулер нервсіз шыдап сөгеді, кейбіреулер сен көзіңді былай ала бере лақтырып жіберіп, новыйдан бастайды. Одан шықпайды дегенше. Өйткені сөгу білмесе, ол тігу білмейді деген сөз. Ол нерв қой, мынаны сөгіп, инемен құдық қазғандай ғой бұл да. Иә, Ұлбосын ханым, жалпы қазір осы ұлттық қолөнерге қатысты тұтынушылардың, жалпы сіздің тұтынушыларыңыздың талғамы өзгерді деп айта аламыз ба? Енді сіз шамамен 10 жыл көлемінде болды. 10 жыл бұрынғы сұраныс қандай, қазіргі сұраныс қандай? Қандай да бір өзгерістер бар, тренд қуу, сән қуу бар ма? Бар, бар, өте көп. Қазір ана вышивальный машинкеменен ою салғанда, қазір базардан, жаңа орталық базарынан костюм киім алсақ, соған қыздар келіп, мына жағына маған этно жылқының бейнесін салып беріңізші. Әдемі домбыраның мүсінін салып беріңізші деп атқандар көп. Кәдімгі қазаққа бет бұрысты, қазақының несіне көп қой, көп бұрынғыдан 10 жылдан бастап келе жатыр. Мен ең бірінші бастап тіккен кезде көрпеше базарда толып тұр ғой дейді. Мен қорқамын баста, мен өткізе алмайтын шығармын деп ше. Содан мына телефонды тастап, бір ай телефонды сөндіріп тастағанда анам үйге іздеп келген ғой, тірісің ба деп. Сонда анаған кіріп кеткенім соншалықты құраққа. Содан көп көп жинап алдым да, сөйтіп жаңағыдай қып бердім, подаркеге бере бастап. Содан артынан ананың парын тіктім. Одан олар бір залға керек екен маған, 10 керек екен деген сияқтылар. Сөйтіп-сөйтіп көбейіп кетті. Енді қазір базар бірінші маған клиент келе ма, сосын бедейм мен оған. Базарды барып көріп келіңіз. Өйткені менің көрпешем біреуі 25 мың болса, базарда олар 15 мыңнан. Барып көріп келіңіз деймін. Егер кейбіреулер бар, арзан іздегендер қалады, келмейді. Кейбіреу артынша қайтып келеді, жоқ, базардағы сенікінен басқаша екен. Келеді, ол сенің өзіңнің өнімінің жақсылығы, әдемілігіне байланысты. Ол клиенттер келеді, ол кетпейді. Жалпы, Ұлбосын ханым, енді осы жерде айтып өтіңізші, артыңыздан неге ізбасарлар болмаса, сізді көріп, осында мен де іс бастасам деген адамдарға өзіңіз кеңесіңізді беріп өтсеңіз. Жалпы осы істі бастаған кезде қандай да бір кедергілер кездесе ма? Неден қашу керек, нені үйрену керек деген сияқты. Менде кедергілер болмапты, бірақ аяқтан шалушылар көп қой. Базарда жаңағы мынадай немен қатар алып жүрген бәсекелестер көп қой. Оны білмеймін, мен қалай жеңгенімді жеңем. Әке, көке, әдемі қыз, сүйкімді қыз деп алып, мен оны өзіме қаратып аламын оларды, маған қарсы шыққандарды. Ал енді кеңесім қыздарға, былайынша қыздар бастаған кезде жолдасы, өзінің жолдасы болса, жолдасының қолдау көп керек. Бұл семейне жұмыс болғаннан кейін, семья жағдайында келінің болсын, сіңілің, апаң болсын, бәрін қолдау біріксе, сен жетістікке жетесің. Кер тартып, ой тасташ, мынаны сата алмайсың, мынау не, мынау әдемі емес, әдемі болмаса да әдемі дей берші. Сен одан ана қыз, тігінші қыз, одан ертесіне, одан да әдемісін шығарады.
жаман деп айтпау керек, қолдан шыққан өнімді жаман деген болмайды. Жақсы жаман болса да оған, мынау керемет бопты, сәл мына жерін андайға жіберсек, бұдан да күшті болады деп жібер, ол қызың елес жол сенен асып түспесе маған келіңіз. Менен асып түсіп жатқан қыздар бар. Дұрыс мотивация беру керек. Иә, жақсы мотивация беру керек. Бұнда жанұяның қолдауы мықты керек. Мысалы, біз түні күні жұмыс істейміз ғой. Сол кезде түнде жаңа семья жат ұрыс керіс болып қалады мысалы. Соның бәрін осы арқылы жеңуге болады ғой. Келіп бір жаңа қабағын түйіп кіріп бергеш, мына жерді көрсетіп жіберші. Маған мына жер ұнамай тұр деп жіберші. Сіздің анау қабағын тырысып келген жарыңыз анаған кіріп кеткенде екеуіңіз қақалап отырып ананы тіп тастағанды білмей қаласыздар ғой. Мен білмеймін бұны мынандай дүниемен жұмыс істей алмай жатырмын деген адамға. Сіз күміс алқа егерсіз онымен. Күміс алқа егерім. Қалай үлгересіз, құрақ-құрап, бала тәрбиелеп, алтын ба бір тек? Баста ең бірші лазерге ойдыртпай тұрғанда, бала шағам бәрін отырады, бәріне қайшы беріп қоям. Жаңағы құрақтың лентасын жолдасыма қайдыртып қоям. Қолменен. Содан кейіннен ол айтты, маған мынандай бір аппарат керек екен, мына қиғанда тез болады екен. Сондай-сондайлармен жеңілдетіп тастадым мені. Қазір олардың әрқайсысы өз салаларыменен. Сабағы бар дегенде, университеті бар, жұмысы бар дегенде, мен келін немерем де бар, қазір немерем қасымда жүреді, жіптерімді жинап. Сіздің артыңыздан ерген ісіңізді жалғастырар адам бар ма? Шүкір бар, бар. Қыздарым өсіп келе жатыр, кішкентай қызым бар, немерем бар өсіп келе жатыр. Келін енді ол келін ғой. Егер сіздің осы кәсібіңізді әрі қарай жалғастырып кетіп жатса, қарсы болмайсыз ба? Жоқ, қарсы болмаймын. Жалғастыру керек. Бұл ұрпақ жалғастыратын дүние ғой. Бұл қазақтың өнімі өлмеу керек. Қайта дамытып, онан әрі қарай. Мен енді орта жасқа келдім деп не қылмаймын. Мен де әлі білмейтінінен, білгенімнен білмесім көп. Жаңағы шебер қыздар бас қосып, анда-санда отырып, осыны бөліскен кезде ойланып отырам ғой, мен бәрін білем ба десем, мына жерін андай болу керек екен ғой деген секілді. Одан үйге бардым. Алмасу бар. Иә, әлі жөндеп жатқан жерлерім көп менің әлі. Пәленбай жыл жұмыс істесем де әлі жөндеп жатқан жерім көп. Соған не қылып ол қазақтың бұйымдары өлмеу керек. Қайта бұдан да жақсы кеңінен дамытуымыз керек біз. Оқудың ерте кеші жоқ қой жасқа. Кәсібіңізге үлкен-үлкен табыстар тілейміз, уақыт бөліп келіп, бізге осындай мазмұнды сұхбат құрған үшін алғыс айтамыз. Бүгінгі айтулы күн құтты болсын тағы да сіздер үшін. Рахмет. Аман сау болыңыз. Кәсібіңіз берекелі болсын. Рахмет. Азамат, менің бұл әрекетімен мән бермеңіз. Күн суытқанда жалпы қыздардың барлығында осындай қол терісінің құрғау мәселесі болады. Осылай крем жағып, күтінбесек, енді білмеймін, қабыршақтанады, қызарады, одан кейін жарылады дегендей. Арайлым, біле білсең, қол терісін қорғаудың ең қарапайым әдісі ол қолғап киіп жүру. Жалпы қолғап бүгінгі күні ер мен әйелдер гардеробының ажырамас атрибутына айналды. Қолымыздың саулығын сақтайтын қарапайым қолғап жайлы не білеміз, қымбатты көрермен? Келесі бейнеақпаратқа назар аударайық. Маған да беріш кімнен? Күн райы салқындап, аяз денемізді тоңдырған кезде қолды жылытар қолғаптың маңызы жоғары. Біреулер қолғапты қолын қара суықтан қорғау үшін кисе, енді бірі образды айшықтап, сәнді көріну үшін таңдайды. Алғашқы қолғап ертеректе ежелгі Египет жерінде пайда болды. Мысырлықтар суықта емес, жұмыста және тамақтанғанда қолғап киген. Дәлірек айтсақ, қолғап емес, білекке байлап қоюға болатын шағын қапшықтар. Мұндай бұйым гректерге де тән. Алғашында аязды аудандарда емес, қысы жоқ қапырық ыстық Грекияда кең қолданылды. Себебі ол заманда шанышқы, қасық секілді ас үй құралдары атымен жоқ. Ыстық тамақты алып жеу үшін матасы қатты қолғапқа жүгінген. Ертелекте ер жігіттер бір-біріне қолғап лақтырса, арты сұмдық оқиға міндетті түрде бірінің қазасымен аяқталуы тиіс еді. Қалай дейсіз бе? Қолғап арқылы дуэльге шақыратын болған. Егер де әйел кісі ер азаматқа қолғап сыйласа, шексіз сенім мен ерекше сүйіспеншіліктің нышанын білдіргісі келгені. Ал қолғапты қабыл алған жігіт қызды өмір бойы қорғап өтемін дегені. Қолғапты уақыт өте келе зығыр матадан жібектен тігіп, алтынмен әсемдеп меруертпен күміспен безендірді. Ал 15-ші ғасырда қолғапқа әтір сеуіп жүру дәстүр болған. Осы күнгі қолғаппен амандаспау әдебі сонау 16-шы ғасырда енгізілді. 1807 жылы Бұлғары матасына арналған тігін машинасы ойлап табылып, қолғапқа деген сұраныс арта түсті. Жазды күндері саусақсыз немесе тордан киілген бұйым кисе, қысты күні жылу беретін қалың түрі қалыптасты. Ал қазіргі таңда қолғаптың қолдан саясы әрі түр-түрі бар.
Біз тікелей эфирде хабарымыз жалғастырамыз. Күніңіздің көңілді өтуі ас үстіндегі отбасылық басқосумен қатар ас мәзіріне байланысты дәмді ас, денсаулықпен қатар тамаша көңіл күйдің кепілі болмақ. Иә, бүгін тілшіміз Айда Әпсаттар ас болсын айдарында қандай тағам түрін дайындайды екен, бірге тамашалайық. Армысыз көрермен, сіздермен әдеттегідей ас болсын айдары. Жасұлан Нұрза, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба. Жасұлан Нұрза, бүгін қандай тағам түрін дайындаймыз? Бүгін біз кішкене өзгешелеу оливье дайындаймыз. Бұл бізде оливье с креветками. Үй жағдайында креветтің орнына тауық етін қосса болады. Бастайық. Ол үшін бізге мынау арнайы пісіріп алған картобымызды қазір сізге көрсетіп жіберейін. Қандай размермен турайтынымызды. Осылай кубиктап кішкентай мөлшерде тураймыз. Осындай үлкен емес кубикта тура берсеңіз болады. Оған дейін мен авокадо мен креветтерді жарып істей берейін. Әрине көмек көрсетеміз. Қонақтар қаншалықты бұл тағамды сұрайды бұл салаттың? Бұл салат енді классикалық оливье ғой, просто кішкене өзгертілген ғой, соусы және дополнениесі. Оңай, қарапайым, үйде бар заттармен дайындалатын. Бұл енді бізде кішкене өзгешелеу, енді ресторанға арналған креветкемен. Креветкемізді қуырып бастай береміз. Көріп отырғандарыңыздай барлық ингредиентті осындай кішкентай мөлшерде турайтын боламыз. Жасұлан Мырза, сізге сұрақ, осы повар болуды сіз өзіңіз армандадыңыз ба? Арманыңыз ба? Негізі арман дейтін ондай арман болған емес, бірақ үйде тамақ пісіріп үйренген болатынбыз. Оңай ма аспаз болу? Оңай болғанда жұмыс оңай емес енді, оңай жұмыс жоқ қой. Дұрыс қой, осылай бәрін кішкене. Я кішкентай болып тұра бересіз. Енді бұл креветкемізді ашайынымызды жаңағы бөлек алып қоямыз. Қуырылып болғаннан кейін. Бір 3 минутта қуырылады ғой, тез қуырылатын зат қой. Креветкемізді қуыратын кезде міндетті түрде майымызды қыздырып алу керекпіз. Өйткені бұл морепродуктіміз іші резина болмау үшін, қатты болмау үшін. Жасұлан Мырза, осы асханаға қатысты өзіңіздің құпияларыңызды айтып отырыңызшы. Қандай қызықты деректер бар, қандай құпияңыз бар сіздің? Мен деген бүкіл кухняны араластырған жақсы көремін. Мысалы, паназиатс кухняны, өзіміздің қазақи кухняны, мысалға бұл ресторанда мысалға бізде нео қазақша ет дейтін бар. Ол дейтін кәдімгі бешбармағымыз ғой біздің, бірақ кішкене жаңа үлгіде жасалған. Технологияларды араластыра беремін. Әртүрлі технология, французскийді, итальянскийді, бүкіл технологияны араластырып істей беремін. Дәл қазір Қазақстанда қандай кухня сұранысқа ие? Дәл қазір бізде қазір трендте болып жатқан ол авторлық тағамдар дейді. Авторская кухня деп айтады. Көбіне сондай кухнялар сұраныста. Дұрыс па? Осылай тұрау керек па? Иә. Енді үй жағдайында болғаннан кейін болады олай. Бұл креветкеміз енді біреуін алып қаламыз да біз. Былай айтқанда безендіруге, декорға. Қалған креветкені тоже ішіне тура берсек болады. Бұл салаттың ерекшелігі неде енді? Бұл жерде енді классикада авокадо қосылмайды. Бізде бұл жерде авокадо қосылған, және де креветке қосылған, және де паста томиам дейтін пастамыз бар. Кішкене ашылау, соны қосамыз. Авокадоны тура берейін. Міне көрермен осындай 3-4 заттан осындай керемет салатты жасап шығаруға болады. Ал енді бұл жерге майонезімізді қосамыз. Және де жаңағы айтқандағыдай паста томиамымыз. Жасұлан Мырза, аспаздық жұмысты жасаймын болашақта дейтін жастарға қандай кеңесіңіз бар? Классикалық тағамдарды үйрену, ол дегеніміз жаңағы борщ, обычный тамақтар ғой, котлет, дұрыс технологиясын үйрену. Және де продуктыны пробовать етіп қорықпау, жаңадан продуктыны. Осындай көп бұршағымыздың жартысын саламыз да, салаттың ішіне қалғанын декорға алып қоямыз. Жақсылап араластырсаңыз болады, мен сервер тарелкасын дайындаймын. Авокадоның ерекшелігі қандай дәм тағамдарында? Авокадо қандай дәмді береді? Авокадо негізі былай айтқанда ондай қатты дәмі жоқ, бірақ ол жаңағы морепродукт бар жерлерде міндетті түрде көп жерде жүреді. Былай айтқанда инемен жіп сияқты ғой,
Франция елінде танылған осындай оливье с креветками салатымыз дайын болды көрермен. Осындай оңай жеңіл желпі заттармен үй жағдайында жасап көріңіздер. Көне? Бұл декор ретінде бізде мейрамханада осылай қолданамыз. Маслины. Кепке маслины ғой, зайтын. Зайтын. Және де? Жоқ. Және де осындай қиярымыз бар. Малосольный. Өзіміз жасайтын. Бұл болмаса үйдегі жағдайда кәдімгі қиырмен болса да болады. Және де осындай микрозелень, горох. Құрметті көрермен, осындай жеңіл желпі үй жағдайында жасалатын салатымыз дайын болды. Шамамен 5 минуттың көлемінде осындай жеңіл әрі дәмді салат түрін жасап көрдік. Үй жағдайында жасаңыздар, кеңес береміз. Ас болсын. Келі эфирдегі хабарымыз жалғастырамыз. Әдебиеттің бір жанры сатира. Күлдіре отырып, күлді кемшілігінде жайып салады. Қазақы қалжың десеңде қамшымен осып жібергенде болады. Сыр бойында сатира жанрында жазатын Асқар Тоқмағанбетов, Қалтай Мұхамеджанов, Сақтапберген Әлжіков сынды әйгілі қаламгерлерді білеміз. Ал бүгінде бұл жанрда қалам тартып жүрген жандардың бірі де бірегейі бүгін біздің студиямызда қонақта. Таныс болыңыздар. Қазақстан жазушылар және журналистер одағының мүшесі, Шиелі ауданының құрметті азаматы, қалың оқырманға сатира жанры арқылы танымал қаламгер Нұрмахан Елтай. Студиямызға қош келдіңіз аға. Жақында ерен еңбегі үшін медальмен марапатталдыңыз. Құтты болсын тағы да. Енді бұл қаламгерлік ғұмырыңызда құнды және елге еткен еселі еңбегіңіздің жемісі деп есептейміз. Сол кездегі әсеріңізбен бөліссеңіз алдымен. Дұрыс, рахмет. Мынау жалпы қоғамда, жалпы өмірдің өзінде баспасөздің орны бөлекше ғой. Енді оның өкілдерін, журналистерді, қаламгерлерді жұрт сыйлап құрметтеп жатады. Бірақ енді мына мемлекеттік марапаттарға онша іле білмейтін, жасыратын жоқ. Сол кәсіби мереке кезіндегі маусым айында сонда ғана бір грамоталар беріп, мақтағандай бір шамалы қолпаштап арқасынан қағып қоятын. Бірақ мемлекеттік жаңағы наградалар онша белі білмейді. Соңғы 2 жылдың көлемінде осы үрдіс бұзылып, сең қозғалып, біздің әріптестеріміз осындайға қол жеткізіп жатыр. Қазыбек Ботабаев алды ерен еңбегі үшін медалін. Қуат Шарабиддинов сыр бойы газеті редакторы. Сосын Мұрат Жетпісбаев, Егемен Қазақстан тілшісі шегеше алды. Сосын Айткүл алып отыр өздерінің білмес әріптестеріңіз, ардагері журналистиканың. Бұл енді үлкен сенім, әрі баяғы еңбектеріне деген бір ерекше сыйлық, құрмет есебінде болып тұр ғой, еңбегін ескеру. Сол ордан табылғанда біз де қуанамыз. Әрине бұл енді жақсы нәрсе. Мынау осыған орай бір ойыма бір әзіл түседі. Бір шопан көп жыл мал баққан кісі ғой енді. Соның кенже қызы, жасы келген кезінде кенже қызы бір ректордың баласына тұрмысқа шығыпты. Содан бір қайыс әлі дейтін көреді. Ай, пәлешеге, жездеге, сіздің құдамыз ректор ғой. Университетті оқып бір диплом алмайсыз ба деп. Сөйтсе ана кісі айтады, алпысын асып кеткенде маған не керек диплом деп. Сөйтсе қайыс айтатын көрінеді. Ертең қайыс болғаныңда диплом береді деп айтамыз ғой деп. Сол секілді жаңағы ортада пәленбай жыл газеті істеген екен, пәленбай жыл баспасөз істеген екен. Сынбиып жүре бергенше бірдеңе жарқырап жүрген жақсы ғой, қуанып қалды жақсырақ, шын айтқанда. Соны ескерген лауазымды кісілерге, ағайындарға, бауырларымызға рахмет. Осы жұмысты ола берсін кейінгі жастарға деп. Әумин, рахмет. Сіздің алғашқы мамандығыңыз жалпы агроном. Еңбек жолыңызды қатардағы жұмысшыдан бастап, кеңшар директорының орынбасары қызметіне дейін өскен, ауыл спорты мен өнерін дамытуға да біраз үлес қосқансыз. Жалпы шаруашылық пен осы шығармашылықты қалай бір арнада тоғыстырдыңыз? Енді бұны тереңірек қарау керек та. Бұл енді агроном ауыл шаруашылық институтын оқып оқып кеп бірден жазып кеткен сияқты нәрсе емес. Мен бала кезімнен бастап сол мектептен жүргенін бастап, мектеп қабырғасын жүргенін бастап, қабыр газет деген болатын. Қазір бар ма жоқ білмеймін. Сол 7-ші сыныптан бастап сол 3 күн деген газет шығаратынбыз. Ақын жігіттер болатын, біздің ақын құрдастары болатын. Әбілқайыр деген, Зияш деген, өлең зат, мақала зат, соған еліктеп бізді жазамыз жаңағы. Сол газет шығарып отырамыз. Содан бастап сол газет шығару деген менде құмарлық пайда болған. Сол мектеп бітіргеннен кейін де мынау алыс құның ішінде жаңағы мал төлету жұмыстарына барамыз. Сонда ешкім айтпайды, мен өзім газет шығаратын, Кеңгірсіз деген газет шығаратын тұғым. Сол енді фирманың орталығы, сол жерде 10 шақты үй болса, соның айналасында тағы да 20 шақты азар, арасы 6-7 километр, 10 шақты шақырым жерде сондай қойшылар болады.
со орталықта магазин бар, со магазин келген кезде тас қораға жапсырып іліп қоям, кей көрсең газет. Қазіргі ағым не болып жатыр, сосын озаттар қалай болып жатыр, арасында кемшіліктері жазып, суреттері салып, сол жаңағы газет шығарам, соған жұрт көп жапырлап оқиын, сол кезде басқа ақпараттар көзі кем қойын бір жағы. Соған құмарлық менде сол бұрыннан келе жатқан. Кейіннен мен комсомолдың хатшысы болып істедім, жастар комитет дей ма. Соның арасында сол енді бал адамдардың, жастардың ынтымақты болуы, жұмысты жақсы істеуі, соның бәрі үгіт насихат арқылы жүреді. Ең үлкен, ең күшті апиын өзі адамның сөзі ғой. Сол енді адамды достастыратын спорт, өнер, сосын жаңағы шығармашылық та енді. Соны бірге алып жүруге тура келеді. Мен өзім жаңа құмарлығым бар. Сол бала кезде сурет салатын болдым, газет шығаратынымды айтып отырмын. Сол ребус деген болады, қазір де бар ма жоқ білмеймін, газеттерге пионер газетін шығатын тұғын. Сол ребус құрап жіберетін тұғын. Кейіннен криптограмма деген шықты Қазақстан елдерінде 8 класста жүрген кезде. Соған жіберіп тұратын тұғын. Содан маған хат келіп тапсырмалар бермей, соны жазатын тұғын. Сол бұрыннан келе жатқан нәрсе сол спортқа құмарлық, жаңағы шығармашылыққа құмарлық, соның бәрі кейін шаруашылықта жүргенде соның пайдасы тиді. Бәрін бөліп қарауға болмайды, бірге алып жүру керек бәрін. Ағайында осы шығармашылық жолдағы шамшырағыңыз бар ма? Жалпы кімді үлгі тұтасыз? Енді мен жалпы бала кезімнен сол кітап құмар болдым да, кітапты мектеп кітапханасында кітаптарды көп оқыдым. Сосын ауыл кітапханасында кітаптарды көп оқыдым. Сондағы жақсы кейіпкерлерге еліктеп жүрдім да. Қазіргі кезде сол сатириктердің кітабын көпсін оқимын, шығармаларын бәрін. Жаңағы Берік Садыр деген жігіт бар, Толымбек деген, енді Асқар атамыздың болса да Осман ханның, Әзіз Несиннің шығармаларын көбірек оқып, соны енді содан өзіңнің жолыңды табасың ғой өзіңнің. Аға, сөзіңіз аузыңызда Асқар Тоқмамбетовтың көзін көріп сатираның сарбасы атанған осы Оспанхан Әубәкіровтен бата алғансыз. Жалпы олар жайында қандай естеліктермен бөлісер едіңіз? Енді бөліскенде бұрынғы кезде, бұрынғы дегеннен 70-ші жылдар, 80-ші жылдар кезі, мен өзімнің жүрген кезімді айтайын. Сол кезде бұрынғы мынау елге танымал адамдар өзінен кейінгі жастар тәрбиелеуге бір сондай ынтамен кірісетін тұғын. Мұнда ол арада қулық, сұмдық, басқа бір әдіс болмайды. Сол талантты жасты көрсе, соны көтермелеп, соған бақыт көрсетіп, жол көрсетіп отыратын тұғын. Сол маған әсер еткен сол Асқар атамыз, Асқар көкеміз. Лен жол деген газет, қазір бұрынғы Сыр бойы газеті Лен жол деп аталатын. Соған кеп әзілдерімді, сықақтарымды беріп кетіп жүретін тұғын. Сонда бір келгенде сол көкеміз жолығып қалып маған айтты, сен пәмелеңнен оқып тұрамын тегінен, сен пәлешенің баласы емес пе деп мен әкемді айтты. Иә деп едім, сол мен әкеммен құрдас деген үлкісі. Онда сен ертең, мен бүгін Тереңөзек кетіп баратым, ертең агенттіктің жанында үй бар, үйге кел деді 11-де. Сол ертеңінде қонып соған бардым ғой енді. Сонда жаңағы өзінің шығармашылықтарымен көрсетіп, кабинетін көрсетіп, кабинетіне көп кіргізбейтін адамдарды үлкісі. Сол кабинетіне кіргізіп, өзінің шығармаларын көрсетіп, мынамында папканы, мына архив, мынандай жинап жүр деп, соны менің 5-6 ысқағымды алып қалған ол кісі. Сөйтсем Ара деген журналға жіберіпті. Сол 4-5 айдан кейін сол менің ысқақтарым сол кісінің сәт сапар айтуыменен жарық көрді, сол кісінің батасыменен. Кейіннен Оспанхан Әубәкіров ағамызбенен танысып араластық. Ол кісі менің алғашқы жинағымды ертіп жүріп, баспаға ертіп барып жүріп, сөйтіп соны шығаруға, сол жинағымның шығуына шығаруын сол кісілер жаңағы көп көмек жасады. Есте оқысыларға жатқан жерде жайлы болсын, иман саламат болсын. Сондай көрген тәлімімізді біз де кейінгі жастарға істегіміз келеді, жасағымыз келеді. Рахмет оқысыларға мінекей. Соның арқасында енді естелік айтып отырса ұзаққа созылып кетуі мүмкін, оқысы мен кейін көп араласып тұрдым ғой оқысыларменен. Жақсы, түсінікті. Енді аға, шығармаларыңызда әзіл мен шындықтың тепе-теңдігін сақтайсыз ба? Қалай сақтауға болады жалпы? Енді мен жаңағы ауылда өскен адаммын ғой, ауылда көп жүрдім ғой, ауылдың жұмысының бәрінен, ауылдың балаларының бәрі хабар бар ғой. Баяғы шаруашылықтың кезінде жаңағы мал шаруашылығында мал төлдету, қой қырқымы, түйе қырқымы деген айналып келе береді. Мал азығын дайындау деген, соның ортасында жүремін, соның ортасында небір күлдіргі адамдар болады, талантты адамдар болады, бірақ енді ол жарыққа шықпайды, енді өзінің арасында айтып қалады да. Сондай әңгімелерін, ауылдың айтқыштары дегенді мен жайлап жинайтын тұғым. Шындық, әзілдің артында зіл бар, шындық бар ғой. Кешегі тоқырау жылдарында қиын болды, жұртта табыс жоқ, табыс болса ақшасы жоқ дегендей. Сол бір трактор жігіт, тракторын жөндеп жатса, бір екі дуана келіп, қайыр сұрап қоймайтын көрінеді да адам, бірдеңе бер деп. Берер ештеңесі жоқ, бірақ та тұра тұрыңдар депті, тұра тұрыңдаршы депті. Сөйтіп қолын сүртіп, жаңағы үсті басын қағып ат дейді.
сөйтіп айтады, сендерің бірген менде арлайын, елді арлайын, сөйтіп амасам. Кейін кез қойынды, сондай-сондай жағдайменен, сол әзіл болады, әзіл болғаменен бір қышындыққа кеп саятта. Мен баяғдан Сарғаш деген сайын тұрағы емделуге бардым, сонда бір кісімен жаттым, сөйтсем агроном болған кісі екен. Жағы суы қалып қаған есінің бәрін. Төнімен далаға шығады, төрт-бес рет шығады. Кейін сайын бір өзі боқтап кіреді. Сөйтсем жағы басшыларын боқтайды екен. Анау агроном деп жұмсай берген ғана елгезек адам болған. Жер жұрға кетіп бара жатыр, егінге кетіп бара жатыр, суаруға кетіп бара жатыр. Ала жаздай тынбайды. Қыста жағы тұқым тазалаумен тынбайды. Сөйтіп жүріп денсаулығын бәрі құртып алған ғой. Сол еңбегі бағаланбаған ғой енді. Соның сөзінен мен жаңағы сыпырасыйлық деген әңгіме жазғам. Сонда кітапта шығардым. Сонда өмірдегі болған оқиғалар, әзілдер жаңағы менің шығармашылығымда арқау болады ғой енді. Сол бір-бірінен байланысты. Яғни сол шығармаларыңыздың артында негізгі шындық. Шындық. Көргендерді жазамын. Көргендер. Қиялмен жазған нәрсе ол жұрт қабылдамайды. Анау көрген нәрсені жазсаң, ол сол сіздің басыңызда болуы мүмкін, басқадан басында болуы мүмкін, сол көрген болуы мүмкін, естіген болуы мүмкін, ол қабылдында деген. Соны солай пайымдадым мен өзім енді. 2000 жылдары облыстық газетте түрлі-түрлі бастар бар деген әзіл сықақ бетіне сіз редакторлық жасадыңыз. Сол жылдары мектеп оқушыларына арналған Хан Алшы атты жарияны жарыққа шығардыңыз. Айтыңызшы, енді сол уақыттағы оқырман мен редакция арасындағы байланыс қандай еді? Ол кезде мынау тасқа басылған нәрсе бәрі өте дұрыс орынды деп сондай жұртта ұғым болатын, сондай болатын. Тасқа басылған нәрсе газетке шыққан мәселе, сымматары материал шығатын болса, оның қорытындысы міндетті түрде қаралатын тұғын. Мен 1976 жылы ауылда тұрған кезімізде монша істемей қалды, ауылдың моншасы қойынды, жұмысшылар ауылдың адамдары істеді. Сосын монша туралы мен филеотон жаздым, сөйтсем аудандық газет жәрлепті соны. Соны ауданның екінші басшы исполком төрағасы дейді, Сәмит Далдабаев деген көкеміз, соны бір шаруашылықты аралап жүрген кезде түскі тамақ кезінде соны газетті көріп оқыпты. Содан жұмысын үзіп, жаңағы пилотонды қорытысын көрейін, не болды деп, жаңағы біздің ауылға арасындағы 25 шақырым жерге барып, түстен кейін жиналыс өткізіп, ана басшылардың бәрін тұрғызып қойып, сынға алып, екі күн сұрақтың мерзім, осы бітіресің деп, соны бітіргізді. Міне, көрдіңіз ба? Сонда баяғыда жалпы оқырман, билік, жалпы қарапайым халық бәрі байланыста болатын тұғын. Сол тұрғыда жаңағы газет шығарып жүрдік, түрлі-түрлі бастары бар. Осының барысында біз ол оқырмандарменен көп кездесеміз. Шындап келгенде сол газетті біз өзіміз тарататымыз шындап келгенде. Сол шығарған газетімізді өзіміз осы Қызылорданың мектептеріне, Сырбой газетін өзін тарататымыз. Сол ұжымда болып, сонымен түсінісіп, сол жерде озат ұстаздар болса, озат кәсіп иесі болса, соның өмірдің сол орнынан алып, сұхбаттасып жазатын тұғымыз, байланыс күшті болатын тұғын. Қазір ғой енді түрлі ақпарат көзі көп болғасын, газетті кейбіреулер қолына ұстайды да, кейбіреулер ұстамайды да, бірақ ол кезде байланыс күшті болды, құрмет те күшті болды. Жалпы сөзге мән беру, сөзге құлақ қою деген ондай үлкен сондай пайымдар бар тұғын кезінде. Ағалымыз, осы шығармаларыңыздағы цензура мен жаңағы ішкі кедергілеріңізді, шектеулеріңізді қалай айналып өтесіз? Енді ол цензура деген мен айтайын сізге, мынау 2003 жылы медиа жоспар деген шыға бастады. Сендер ол кезде барсыңдар ма, жоқсыңдар ма? Содан кейін бастап жаңағы сол азап, цензура көбейе бастады. Ішкі жаңағы кедергілер бола бастады аздап. Өйткені тапсырыс беруші ғой, тапсырыс беруші кім? Атқарушы орын ғой. Соның жақсы жағын көбірек жазуың керек. Өзің тамағын ішіп отырып, дастарханыңда отырып, сені бірдеңесін дөнегенін деген ешкімді жақтырмайды ғой. Иә. Содан бастап жаңағы кедергілер бола бастады. Бірақ бізге жол ашқан нәрсе мемлекеттік бағдарлама. Ауызсу бағдарламасы, ауыл мәдениеті, тағы да ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, сол мемлекеттік бағдарламаның орындалу барысын, соны жаңағы үлкен кісілердің айтқан сөздерін алдына қойып барып, сосын ар жағында сындарды жазамыз ғой енді. Содан қабылданатын жазып сөйтіп, сөйтіп өтеміз. Мына Қадыр ағамыз айтқан ғой, мына шындығымды жеткізу үшін бір-екі өтірік қостым деген секілді, сонда қосып араластырып жіберетінбіз соны. Түсінікті. Енді өкшеңізді басып келе жатқан жалпы жас журналистер мен қаламгерлерге қандай ақыл кеңесіңіз айтасыз? Және бүгінде жастар арасында осы сатираға қалам түйреп жүрген жандар бар ма? Енді сіз жаңа сөзіңіздің басыңызда айттыңыз, бұрынғы үлкен ағалар өзінен кейінгі жас буынды, талантты буынды көрсе тәрбиелеуге талпынып тұратын деп. Енді бұл
бұл тек сатир емес, енді журналистикаға да байланысты сұрақ болып отыр ғой деп ойлаймын енді. Бұл жалпы кім болғанда да өмірде өзінің орнын бағасын алу үшін еңбекқор болу керек, ізденімпаз болу керек, тиянақты болу керек, жауапкершілік болу керек. Кейінгі қазіргі кезде сіздерге көп нәрсе қол жетімді, ізденуге оңай, интернеттен іздеп табуға болады. Біз бұрын кітапханаға барып, сағаттап отырып, бір мәліметті іздеу үшін соны отыратынбыз. Осы кітапханалардың ортасында кітаптар алып. Енді қазір оған мүмкіндік бар, сол көбірек іздену керек жастарымыз. Қазір жақсы жүрген жастар да бар, осы облыстық телевидениеде шығып жүрген жігіттер жақсы бағдарланып көрсетіп жатады. Біз соны қадағалап көріп отырамыз, соның жақсы жағына қуанып отырамыз. Баспасөз саласында да жақсы мақалалар жазып жүрген, өзінің жақсы пікір, ой пікірін білдіріп жүрген жастар бар. Олар енді өсіп келе жатыр, біз оған қуанамыз. Бірақ ізденіс керек, тоқмей ісімеу керек. Өзі газетте жаңағы бізде жоспар болады, апталық жоспар, айлық жоспар дегендей. Соны бір екі ай орындап, соны мақтаса тоқмей ісіп, қалған екі-үш айында жаңағы сүйіліп кететін балалар да болады. Анау жеңіп кетеді де, жаңағы жақсы жағын, жаман жағын жеңіп кетеді. Содан абай болу керек та, тоқмей ісімеу керек, қызмет істеу керек. Біз енді халыққа қызмет істеп жүрміз деген сенім болды бізге. Біздің бір тілегіміз, арқа сүйеліміз баяғыда. Ақшамыз көбейе деген, айлығымыз көбейе деген қойылмайтын тұғын. Газеттің айлығы аз болатын бұрын кезде. Газетте көп емес. Сол кезде сол арқамызда жаңағы сенім тіреп тұрған нәрсеміз халық үшін істеп жүрміз, ел үшін істеп жүрміз деген бізде сондай ой болатын. Мынандай бір өлең есіме түсті, мен жақында оқыдым. Өмір осы өкінесің несіне, өмір осы өкпелейсің несіне. Алла берген аз ғана күн несие, әлің келсе әдемі жүр. Әлің келсе әдемі жүр, із қалдыр. Елің алар ертең сені есіне дейді. Наша деген ақындығы. Сол секілді елге қызмет істесіңдер, елдің құрметіне бөлінесіңдер. Келіп, уақыт тауып, сонау шелден келіп біздің эфирімізге шығармашылық үлкен-үлкен табыстар тілейміз. Алғыс айтамыз сізге. Әлде де сізден денің сау болсын. Көптеген дүниелер күтеміз. Аман сау болыңыз. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Апта айшықты ақпараттарға, жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ертең дәл осы уақытта біздің шығармашылық ұжым өздеріңізбен қайта қауышатын болады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.